Мына ешкіні 6 туған дейді. Таңертең 1 литр, кешке 1 литр сүт беріп тұр дейді. Бір лағымен, мынау желін байлап қойған. 6 туған деп шындығын айтып тұр. Бұндай өте реткі, бұндай шындық айтатындар. Әлі 2 штук береді дейді. Екіншісі тоже 1-ші тума дейді. Желін үлкен екен. Тоже лағы анау кішкентай соның лағы. Тоже таңертең кешке 1 литр берді. 1-ші тумасы болғанның өзінде. Мынау лақтар ұрғашы ма, еркек па? Еркек мынау. Ұрғашысына бір немереме берген соны алып бермей. Мынау да еркек, мынау да еркек, ә? Иә. Лақтар еркек дейді. 1 литрден. Жем ембейді емес. Ана өзі таза сүтін береді. 6 туған. Таңертең кешке 1 литр беріп тұр. Енді кішкене қыстан жаңа шықты деп тұр ғой. Қорадан шыққаны көрініп тұр. Мен оны тұяғынан қарап көріп тұрмын да. Қорада тұсталған екен. Түсірем дейді. Үлкен ешқана өзі туған ешқана. Қазір жерін сауып көрсін кетір береді. Тұқымы жақсына, орыстың ешкісі деп аталады. Жоқ, мына негізі английский деп айтады. Мен көрсетіп английский екен. Орыстың ана сасып болады, үлкен жуан болады дейді. Мынау ондай емес. 1-ші тумаға өседі мынау. Мынау 1-ші тума, мынау лағы былтырғы. Мынау ұрғаштарын. Русская коза деп аталады мыналар, сүтті порода мыналар. Енді соны частый бірақ английский дейді көбісі. Таза деп айтады. Жоқ, оған келмейді. Мынау 60, анау 60. Бірақ енді шынымен де таза айтатындар реткі енді. Енді Алла разы болсын, мына ағамызға бар ғой, шындығын айтып тұрғандар. Таза айтып тұр.